Hello there. Сәлем. Алдыңғы сабақта біз артикльдерге шолу жасадық. Бүгін сол жекеше түрдегі зат есімнен көпше түрге көшетін боламыз. Көпше түрлерді қарастырайық. A book, біз айттық, бір кітап деген сөз. Немесе кітап, иә? A book. Оны кітаптар деп айту үшін біз S жалғауын жалғаймыз. Books. Books. Иә? A book, бір кітап, ода артикль болады. Books, кітаптар, ол жерде артикль болмайды, бірақ S жалғауы болады. Егер біз нақты бірнеше санды айтқымыз келсек, иә? 2-ден бастап, онда біз санын айтамыз, және көпше түрдегі жалғау қала береді. 3 books. 3 кітап. Тағы да мысалдар қарайық. A cat, мысық, cats, мысықтар. A car, көлік, cars, көліктер. Немесе a car, cars, американдық айтылуы. Келесі, ат, a horse, horses, аттар. Американша айтылуы, a horse, horses. Иә? Мынау ат деген сөздің соңында и әрпін көріп тұрсыздар. Ол жерде болғанымен ол айтылмайды. Сондықтан біз оған жай ғана S жалғауын жалғап тұрмыз. Дегенмен кейбір сөздерде біз и әрпі болмаса да, ол иді қосуымыз керек болады. Қандай жағдайларда? Қарастырайық. A bus, автобус, иә? Buses, автобустар. Біз S жалғауымен бірге и әрпінде қостық. Ол қандай жағдайларда болады? Егер сөз осы төмендегі әріптерге бітетін болса, онда біз S пен бірге и жалғауын жалғаймыз. Сонда ES болып бітеді. Мысалы, ол төмендегі әрбір әріпке сөздер келтірілген, солардың көпше түрлерін қарайық. Бірінші, егер сөз S әріпіне бітсе, немесе 2 S әріпіне бітсе, a glass, шыны, әйнек, немесе бұл жағдайда ол стакан. Я, шыны стакан. Көпше түрде glasses. Я? Егер американша айтатын болсақ, A дыбысынан гөрі олар A дыбысын қолданады. Бұл үшін a glass, glasses. Айттық, біз әйнек деп аударылады негізі glass. Сондықтан егер 2 әйнек дегенде тағы да көзілдірік болуы мүмкін. Өйткені бізде 2 көзіміз бар, 2 көзімізге 2 әйнек тағып алғандай боламыз. Glasses. Көзілдірік, немесе көз әйнек. Келесі, егер ш әрпіне, ол ш әрпі қалай пайда болады? Ш дыбысы S және H әріптерінің қосындысынан шыға бітсе, оғанда біз ES жалғауын жалғаймыз. A dish, ыдыс, dishes, ыдыстар. Сонда біз ыдыс-аяқ жуғанда да, немесе белгілі бір тамақ жейтін кез келген ыдысты айтқан кезде a dish десек болады. Немесе ыдыс емес, тағам дегенде сөзді де білдіру мүмкін dish. Сонда ол, мысалы, манты, палау деген сияқты бір кез келген бір дәстүрлі тағам, немесе кез келген бір тағам түрін a dish десек болады. Dishes, тағамдар. Келесі, ч дыбысына біткен кезде, ч дыбысы C және H әріптерінің қосындысынан пайда болады. A watch, ол сағат, қол сағаты. Watches, сағаттар. Американдықтар O емес, watch деп ағып айтады. Watches. Әрбір сөзде кішкене ерекшелік болады. Мысалы, келесі сөзді қарайық. Түлкі. A fox. Foxes. Түлкілер. Ал американдықтар екінші оны көбінесе ағып айтады. A fox. Foxes. деп айтқандай болады. Келесі емле, ол егер сөз Y әріпіне бітетін болса, пайда болатын жағдай, ол Y-дың алдында дауыссыз әріп тұру керек. Сонда біз Y әріпін U сияқты, Y. I әріпіне ауыстырамыз. Ол сияқты қазақ тіліндегі. Сонда келесі мысалдағыдай, a baby, нәресте, әлди, көпше түрде babies. Сонда көріп тұрмыз, B әріпі дауыссыз әріп, одан кейін Y болып тұр, U сияқты. Оны біз I әріпіне ауыстырдық, және жаңағы ES жалғауын жалғадық. Babies. Әлдилер, нәрестелер. Тағы бір мысал қарайық. A country, мемлекет,
countries. Мемлекеттер. Елдер, мемлекеттер, немесе country деген сөз ауылды жер деп те айтылуы мүмкін, бірақ бұл жерде енді мемлекет деп тұр, иә? Келесі, егер y әріпіне сөз бітсе, бірақ y-дың алдында дауысты әріп тұрса, біз жай ғана бірінші мысалдағыдай s жалғауын жалғай саламыз. A boy, бала, немесе ұл бала, boys, ұл балалар. Иә? Баладар. Келесі, дәл сондай мысал. A key, кілт, keys, кілттер. Енді кейбір сөздер F әріпіне бітуі мүмкін, F дыбысына, иә? Ондай жағдайда біз үндестік заңы бойынша көпше түрде F әріпі V әріпіне айналып кетеді. A wolf, ол қасқыр, wolves, қасқырлар. Иә? Тағы бір мысал қарайық соған. A leaf, жапырақ, leaves, жапырақтар. Тағы бір мысал қарайық. Бірақ бұл жерде F-тан кейін I тұр, I бірақ айтылмайтынын білеміз сөздің соңында. A life, өмір. Иә, сонда бір жанына бар нәрсенің өмірі. Ол зат есім. Көпше түрде lives, өмірлер. Иә? Іс-қимылмен шатастырмайық, өмір сүру деген іс-қимылмен, live деген іс-қимылмен шатастырмайық, lives, өмірлер. Иә, зат есім. Енді, білесіздер, ағылшын тілінде әрдайым қағидаға бағынбайтын сөздер бар, сондықтан сөздерді өздерін тыңдап алған дұрыс. Иә, оқылуына қателесіп қалуымыз мүмкінбіз, немесе жазылуына қателесіп қалуымыз мүмкінбіз. Сондықтан оның көп сөздер, мысалы, тәжірибемен келеді. Мысалы, roof, иә, шатыр деген сөз, крыша, иә. A roof, бір шатыр болса, roofs, шатырлар. Бұл жерде жай S жалғауын жалғап тұрмыз, F-қа бітсе де. Келесі, O әріпіне бітсе сөздер, бұл жерде де дәл сондай, ES жалғауын жалғауымыз мүмкін. Мысалы, a tomato, бір қызанақ, tomatoes, қызанақтар, помидорлар. Американдықтар a tomato деп айтатын еді. Yeah? Tomatoes. Осылай, оларда мақал да бар. Tomato деген. Екеуісінің айтылуларының ерекшелігіне оларға да сондай қызық мәселе. Немесе O-ға бітсе де S жалғануы мүмкін. A piano, pianos. Yeah? Пианиналар. Енді келесі мысалдарда біз сөздердің, белгілі бір сөздердің жекеше түрі және көпше түрі бірдей болатын жағдайларды қарайық. Демек, оларға S жалғауы жалғанбайды, сөз өзгермейді. Жай ғана артикльден қарайтын боламыз. Артикль біреу деген сөз еді. A sheep, ол қой, sheep, қойлар. A deer, бұғы, deer, бұғылар. A fish, балық, fish, балықтар. Бірақ көріп тұрсыздар, барлығы бірдей балық. Егер бір балық болса, онда оны біз көпше түрін fish деп айтамыз. Егер әр түрлі балықтардың түрлері болса, онда fishes деп айтуға болады көпше түрде. Өйткені сөз шыға бітіп тұр, сонда біз fishes деген кезде балық деп жалпы атау ғой, құс деген сияқты, балықтардың түрлері көп, білесіздер. Сондықтан егер аквариумда көп балық жүрсе, fishes деп айтуға болады. Келесі ұғым irregular plurals. Ол дегеніміз дұрыс емес көпше түрлер. Оларды неге дұрыс емес деп айтамыз? Олар S жалғауы жалғанбай, немесе сол күйде қалмай, кенеттен жаңа бір сөзге ауысады. Мысалы, адам деген сөз. A person. Yeah? Американда person деп айтатын еді. Ол бізде тұлға немесе адам деген сөз бір адам. Егер екі адам, үш адам, көп адам деп айтқымыз келсе, people дейміз. Көп адам осы сөзде қателеседі. Мысалы, бір адамның өзін people деп түсініп, адамдар дегенде peoples деп айтқысы келеді. Бірақ ол қате. Екі адам, үш адам, көп адам, people. Ол көп адам екенін айтып тұр. Бірден. Соны есте сақтау керек. Өйткені peoples деген сөз бар. Ол бірақ халық деген мағынада. People деген халық деп те аударылады. Peoples десе халықтар, бірнеше халық, тайпалар немесе. The indigenous peoples of North America have rich traditions.
солтүстік Американың байырғы халқы бай дәстүрге ие. Демек, Америкада байырғы халқы ол индейцтер деп айтады, өздері. Ол жерде әртүрлі халықтар болуы мүмкін. Команчи, Навахо деген сияқты, Апачи деген сияқты. Сондықтан олар бір халық емес, көп халық. Немесе Орта Азияның халқын алайық. Қазақтар, өзбектер, қырғыздар, түркмендер деп айтатын болса, халықтар көп. Peoples of Central Asia. Сондықтан біз peoples десек, ол халықтар деген сөз. Мен мысалы өзімнің халқымды, қазақтарды my people деп жекеше түрде айта аламын. Менің халқым деп. Сол жерде мұқият болыңыздар. Келесі сөз a man. Ер адамдар man деп ауысады. Бұл жерде артикль жоқ. A man, ер адам, man, ер адамдар. Келесі сөз a woman, әйел адам, women, әйел адамдар. Жазылуы және айтылуы көпше түрдің кішкене айрықшаланады. Women деп жазылғанмен women деп айтылады. Women, әйелдер. Келесі сөз кішкентай бала, a child, бір бала, ребенок дейді орыстар. Children, балалар, дети. Немесе айтатын болсақ, орысша мен аналогия жасап, children деп ауысатын болады, балалар. Келесі сөз табан, немесе аяқ деп те айтсақ болады. Өйткені аяқ дегенде, аяқтың бәрі емес, тобықтан төмен. Саусақтарыңыз, табаныңыз, сол жерлерді foot, a foot деп айтатын боламыз. Көпше түрі feet болады. Сондықтан food сөзінің соңына мән беріңіздер. Food емес, тамақ емес, жейтін тамақ емес, аяқ. A foot. Екеуісінің айырмашылығы бар, д мен т бірақ өте ұқсас дыбыстар. Feet, аяқтар. Келесі, тіс. Бір тісті біз a tooth дейтін боламыз. Көпше түрде teeth. Teeth. Келесі, тышқан. A mouse. Көпше түрде mice. Тышқандар. Ал келесі сөздердің бізде көпше түрлері болмайды. Ол қандай сөздер? Мысалы, сұйықтықтар. Сұйықтықты біз санай алмаймыз. 1-2 деп тек қана мөлшерде немесе ыдыста санауымыз мүмкін. Мысалы, water, су, американдықтар оны water деп айтатын болады. Айтқандай, біз ыдыста санай аламыз. Контейнерларға салып санайтын болсақ, 1 бөтелке, 2 бөтелке деп айтсақ болады. A bottle of water, 1 бөтелке, немесе американдықтар екінші оны ағып айтқан жақсы көреді дедік қой, a bottle of water деп айтатын еді. Келесі газдар. Мысалға мен ауаны келтірдім. Американдықтар air деп айтатын болады. Бізде ауа кәдімгі демалатын, мысалы fresh air, таза ауа. Ауаның ішінде оттегі бар, азот бар, көмірқышқыл газ бар, сондай газдардан тұрады. Жалпы газдар, қолмен ұстауға болмайтын, соларды санай алмаймыз. Келесі нәрсе ол материалдар немесе химиялық элементтер, белгілі бір. Материалға мен ағашты келтірейін дедім. Ағаштан жасалған бұйымдар немесе ағаш деп айтудың өзін келесі сөзбен айтамыз. Wood. Мысалы, it's made out of wood деп айта аламыз. Ағаштан жасалған деп. Бірақ бізде көпше түрде woods деген сөз бар. Ол орман деген сөзді білдіреді. Және қаланың қасындағы орман, үлкен емес орманды woods деп айта аламыз. Жаңағы бірінші сөзде water'да да біз көпше түрі waters деген сөз бар. Сулар деген. Бірақ ол су қоймалары, өзендер, көлдер дегендей мағынада жүреді. Сондықтан ол жай табиғаттағы бір географиялық жер ретінде айтатын мысал. Сондықтан бұл саналмайды. Мысал ретінде. Келесі категория ол тағамдар. Тағамдардың көп түрі саналмайды ағылшын тілінде. Мысалы, нанның өзін. Негізі ең бір түрлі естілетін нәрсе, нан. Бізде бір нан, екі нан деп санай аламыз ғой, ағылшындар санай алмайды. Bread ол
bread немесе жалпы нан ұғымы оны санай алмайды. Өйткені біз көбінесе тағамдарды массамен өлшейміз, белгілі бір көлемде өлшейміз, сондықтан оларды саналмайды деп айтады ағылшындар. Немесе нанды жасайтын ұнның өзі flour, дәл гүл деген сөзбен бірде айтылады, бірақ жазылуы кішкене басқаша. Flour, американдықтар сөйтіп айтады. Flour ол ұнтақ, ұн, сондықтан ол саналмайды. Тек килограммен, сондай жаңа көлеммен санауға болады. Келесі саналмайтын нәрсе ол сезімдер және абстракт ұғымдар. Мысалы, ақпарат деген сөз. Information, ақпараттар деп айтуға болады қазақ тілінде, бірақ ағылшын тілінде айтуға болмайды. Келесі іс-қимылдар мен спорт түрлері. Бір спорттық іс-қимылдар. Мысалы, work, жұмыс. Американдықтар work деп айтатын еді. Work саналмайды. Жұмыстар деп айта алмаймыз ағылшын тілінде. Жай ғана a lot of work, көп жұмыс деп айта салады. Келесі тағы бір түрлі нәрсе, ол жалпы зат есімдер категориясына келесі нәрселерді жатқызуға болады. Ол мысалы money, ақша. Ағылшын тілінде де жалпы ақша ұғымы саналмайды, өйткені әлемде ақша өте көп. Бірақ егер біз банкноталар, тиындар жаңағы темірден жасалған, онда оларды біз санай аламыз. Тиындарды, ақшаларды, долларларды, теңгелерді dollars, euros деп санауға болады. Ал money, ақша ұғымы саналмайды. Monies деп айтуға болмайды сондықтан. Келесі жалпы зат есімдерге тағы бір мысал, furniture, жиһаз деген сөзі, фурнитура деген сөз осыдан келген, Furniture саналмайды. Тағы да біз әртүрлі жиһаздар демейміз, барлық жиһазды жиһаз деп айтамыз. Егер жекеше бір жиһаз айтатын болса, жаңағы closet, wardrobe, немесе chest деп айтатын болсақ, ол жаңағы тумбочка, шкаф деп оларды санауға болады. Бірақ жиһаз ұғымын санауға болмайды. Pronunciation, көпше түрлердің дұрыс айтылуы. Келесі үш жағдайда бізде көпше түрдегі S жалғауының әртүрлі дыбыс беретінін байқасақ болады. Бірінші жағдайда бізде P, K, F, F деген сияқты тамақта вибрация тудырмайтын дыбыстармен сөз аяқталған кезде. Мысалы, біздің сөзіміз мына жағдайда P әрпіне бітіп тұр. Cup, cup. Көпше түрі cups, cups. S деген дыбыс шығатын болады. S жалғауында. Cup дегеніміз ол бізде пластиктан немесе қағаздан жасалған стаканчиктарды айтамыз. Бірақ егер стакан дейтін болсақ, біз айттық оны glass дейміз, Бірақ капты біз керамикадан жасалған чашкаларды кап десек болады. Тағы да мысалдар келтірейік. Cats, books. Немесе келесі өте қиын дыбыс, өйткені біз дыбысынан с дыбысына көшіп кетуіміз керекпіз. Months, month. Months деген ай деген сөз. Months айлар. Months. Сонда мысалда келтірілген календардағыдай көп айлар деген сөз. Екінші жағдай, бізде тамақта вибрация тудыратын вибрациялы немесе айтатын болсақ, Б, Д, Г, В, М, Н, Л, Р деген сияқты дыбыстарды айтқан кезде S жалғауы з деп айналады. С емес, з деген дыбыс шығу керек. Мысалы, bags, bags. Біз айттық, Г дыбысы, bags. S жалғанса, з деген дыбыс шығады. Ол бізде пакеттер немесе сөмкелер деген сөз, Тағы да мысалдар қарайық. Dogs, beds, bed деген кереует, кереуеттер. Cars және gloves, қолғаптар. Соңғы үшінші жағдайда біз тек қана дыбысына емес, жазуына қараймыз. Біз айттық, төмендегі әріптермен сөздер бітсе, онда біз оны es жалғауын жалғайтын едік, бірақ ол es жалғауы әрдайым is деп айтылады. Қарайық. Box, қорап деген сөз,
X әрпіне бітіп тұр, оған ES жалғауын жалғадық, бірақ оны boxes деп айтпаймыз, boxes деп айтатын боламыз. Boxes. Немесе boxes. Келесі тағы да дәл сондай мысалдар. Buses, dresses, көйлектер. Quizzes, квиздар, немесе matches, немесе matches, ол бізде сіріңке деген сөзді де білдіреді. Бірақ негізі матчтар деп те айтуға болады, футбол матчтары деп, немесе matches деген көбінесе сіріңке, от жағатын сіріңке деген сөзді білдіреді. Бүгінге біздің сабақ осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет.